Olay bolsa, bala kelesi sorak özüñizge. Üydün ülkeni men toptun kenjesi bolgan kalay? Басында үйренчиксиз болду. Өткөн мен негизи көбүнчө иштеп жүрөм. Көбүнчө мен кардашыма тапшырат. Я болмаса иниме тапшырам деп айтам. Я болмаса мага тапшырат, бирок көбүнчө мен кардашыма тапшырам. Отта мен иштесем иштеп жүрөм деген болуп келдим ошол жерге. Меніңше ең күчтүү киши болгандан бул эркиндик сыяктуу. Бала өзүн эркин сезине бастаган сыяктуу. Бурунча балаша өзү кандай иштейт болот болот. Үйдүн үлкөнү болгондо катып калтырмайт деген сыяктуу. Эч ким ырспайт. Я, эч ким ырспайт. Бирок анда санда унап турат үлкөн болгон. Шамалы. Негизи менин артымдан өсүп келе жаткан кандаш менен болгасын аларга шамалы өмүрдө көргөн нерсе бирөтү. Я иштеңе андай аса катты. Өмүрдө көп нерсе көрмөгөн болсам да энди баары көргөн нерсе айтам го. Эми Солар мага карап келип өсүп келатып, жөнүндө мен оган кубанам. Мен аларды бирге артынан эртеге алып жүрөм. Алай болсо келеси сурак Батыр өзүңүзгө. Өзүңүздү 20 жылдан кийин калай элестетесиз? Кыргыз деп атасың ба? Кыргыз деп атасың ба? Батыр атай, кыргыз деп атасың. Эмненден жаш болосуң? 20 жылдан кийин бала чагам болот. Кыргызчты мен буюрса, эки балам болот деп сенем. Трактор жумушум болот. Буюрса. Буюрса. Трактор жумушум бар. Трактор жумушум мен ары карай жалгастыра берем. Одан да енді білмеймін тағы басқа елестете алмаймын. Сенде Камри 90 деген. Мен материалдық жақтан елестете алмаймын да, мен бірінші елестететін мен үлкен жанем болады деп. Сенде Айда Иван. Sen de ayda yuvalı. Ayda saptasın. Hangadan başlayacak. Olay bolsa, Zak kelesi sorak özüñizge. Kazir fanattardın arasında bir kawesiyet taralıp ketti. Siz SM Entertainment castinginden ötüp, stajировкага алындыңыз, бирок отбасыңыз карсы болгондон кийин, сиз бул иште ары карай жалгастырмадыңыз дейди. Бул канчалыкты рас? Ишама рас. Я ол кастингтен мен қатыстым, бірақ қалай қатыстым? Бір дос қызым айтқан болады, мен осындай болады деп деген. Не екенін білмеймін деген. Топ деген сынып. Жай бардым қатысуға. Сосын бірдеңе шақырып алды, сосын Сұман келді, оның алдында видео түсірді. Видеоға түсіп алды, анкета бәрін алды, сосын кетті Кореяға, сосын қалдым осында. Одан кейін маған айтқан болатын, имейлімді қарап жүрдім. Саған хат жібереміз деп. Сосын мен окей деп жүрдім. Енді мен жасым ол кезде 15-те болғандықтан негізі үйдегілер онша қатты қолдамады. Мен жалпы ол кезде бұрында онша қатты ұнатпадым деп өзім айналысып жүрген ол кезде сабақ оқы дейді. Мен сабақ оқығанды ұнатпайтын әлімен сабақ оқығанды ұнатпайтын. Сосын уақыт өте келе хат келмей мен имейлімді өшті, яғни имейлімді өшіп тұрдым, бәрі жоқ болды, мен толығымыз жалға кірісіп кеттім біраз уақыт ішінде. Имейлімді тоқтата тұрдым. Сол сәтте мен білмеймін әлі ол имейлға келді ма, келмеді ма ол нәрсе, бәлкім келсем кетіп қалар ма деген сияқты. Олай болса, сұхбат бергендеріңіз үшін үлкен рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, рахмет. Тарас бүгін күшті болды. Ал жігіттер енді каждыйыңы жеке жеке бір бір селфи кешегі сияқты қоса алатын ше жеке жеке бір адам